Назарларыңызда информбюро. Шымкентте жыланмен суретке түспек болған 16 жастағы жеткіншек ауруханаға жеткізілді. Сурет үшін ыңғайланған жасөспірім жыланды мойнына іліп жатқанда қолынан шағып алған. Қазір науқас гипербариялық оксигенация орталығының токсикология бөлімінде емделіп жатыр. Төтенше қызмет мамандары Шымкентте биылдың өзінде адамға қауіп келтірген 26 жыланды ұстапты. Мүмкіндігінше балаларды жолатпай қойыңыздар. Енді балалардың жаңағы қатты әсер етуі мүмкін. Көріп қалған жағдайда жаңағы бір бөлмеде көріп қалсаңыздар, ол бөлмені жауып құтқарушы.